Бүгін мен әкемнің жұмысында болдым. Әкем менің жеке кәсіпкер. Біз қияр, помидор, картоп егеміз. Картоп егіп, өсіріп сатамыз. Бүгін біз қияр жинадық, трактордың қалай жүретінін детальдарын үйрендік. Және де сонымен қоса біз есік алдағы жұмыстарды істедік. Бүгін осы бір күндік тәжірибемен бөлістім. Бұл тәжірибе әрине балаға керек, себебі ол өскен кезде өзі жасай білу керек, үйрену керек, бәрін білу керек. Я являюсь старшим ребенком в многодетной семье, и то есть дети – цветы нашей жизни. Я очень рада, что у моего отца есть детский сад, так как благодаря этому я понимаю, каково трудно нашим некоторым воспитателям. Каждый ребенок особен по-своему. Я очень рада тому, что я смогу вложить свои силы в развитие либо воспитание детей, которые ходят в детский сад, так как дети должны развиваться не только физически, но и умственно. Я очень рада тому, что могу помочь им что-либо сделать в их заданиях, либо также физически утром заниматься зарядкой с ними. Менің ойымша, ата-ана жұмысында 10 күн практикасы әрбір Назарбаев сәскелік мектебінің оқушылары үшін өте жақсы мүмкіндік болып табылады. Бұл жоба арқылы әрбір оқушы ата-ана жұмысымен танысып, сонымен қатар сол туралы анализ жасап, болашақ мамандығын таңдауға өте жақсы септігін тигізеді. Бүгінгі практикада мен журналистика мамандығының ерекшеліктері мен және соның тарихын біле алдым. Сонымен қатар студияда жаңалық түсірудің ерекшеліктері мен камерамен жұмыс жасау туралы жаңа ақпарат ала алдым.